Бәріңізге сәлем, менің арнама қош келдіңіздер. Бұл менің анам. Анамдар қазір таңғы ас әзірлеп жатыр. Ал бұл есік бізде сыртқа шығатын есік. Және де анам қазір таңғы асқа завтрак, яғни каша пісіреді. Қазір сіздерге үстінде тұрды көрсетейін. Так, бұл бізде үстінде бұл ағамның бөлмесі. Ағамдар қазір ұйықтап жатыр, ол сабаққа барады. Ал бұл ағамның гардеробы, яғни шкафы, киімдер тұрады. Так, енді бізде келесі бөлме, бұл менің бөлмем, яғни мен әпкемнің бөлмесі. Бұл бөлмеде біздің шкафымыз және екеуміздің төсегіміз, косметикамыз, дағы пайдаланатын басқа да заттарымыз бар. Іші өте әдемі, өзіме қатты ұнайды. Мына ноутбукты біз жаңадан алдық, яғни жап-жаңа. Так, енді бізде бұл келесі бөлме, бұл ата-анамның бөлмесі. Бұл бөлмеге ақырын кіру керек. Так, не достар, бұл бөлмеге кірдім, бұл жерде ата-анамның бөлмесі және менің кішкентай анамның бөлмесі. Әкем ұйықтап жатыр, кішкентай анам ұйықтап жатыр. Бұл олардың киім салатын шкафтары және бауырымның тағы заттары және анамның косметикалары. Қазір шығайық және мінекей көрсеткен залым, бұл ас үй. Ас үйде анам тамақ пісіріп жатыр. Енді мінекей кассе бүгін анам алып тастапты, ал мен анама көмектесейін. Мен анамнан сұрадым, бұл кукурузный каша жейікші деп. Анам рұқсат берді, бұл маған өте қатты ұнайтын каша. Мінекей бізде кашаны салып жатырмыз. Сүтпен немесе шаймен, ыстық сумен жеңіздер өте дәмді болады. Мінекей мен анама көмектесіп сүт алдым. Міне біз уже ішіп жатырмыз. Енді ары қарай менде шай өте дәмді. Анамның шайы маған әрқашан өте керемет деймін. Және де мен таңғы асқа жүзім жегенді ұнатамын. Жүзім өте дәмді болады маған. Мінекей жүзім жедім, өте дәмді. Так, енді арқасымен өзімнің сүйікті мультфильмімді көріп отыр. Өте мультфильмім. Үйдің іші бүкіл тап-таза, ал мына жерде анам кішкентай ініме тағам беріп отыр. Ол да түсіп қалыпты, көрсетпей қойын деп мінекей інім тағам жеп отыр. Бірақ ол видеоға түсіргенімді немесе бетінен сүйгенімді ұнатпайды інім. Дала өте керемет болып тұр. Дәл қазір мен сіздерге өз бөлмемді көрсетемін. Мінекей інім ашуланады қазір видеоға түсірсем. Мінекей өзі жылап қойды. Дәл қазір сіздерге өз бөлмемді көрсетейін. Мінекей менің бөлмем. Өз бөлмем, яғни әпкем жоқ кезде. Мінекей бұл жерде мен жатам, үстінде әпкем жатады. Біздің шкафымыз, косметикамыз, тағы да басқа заттарымыз тұрады. Достар, егер де бұл видеоны көрген болсаңыз, менің каналыма тіркеліп, лайк басып кетіңіз. Және де келесіде өте көптеген видеоларым болады. Мен сіздерге өз үйімді көрсеттім, енді тағы да қызықты сериалдарды көрсететін боламын. Және келесі бөлімде міндетті түрде атам мен әжемнің үйін көрсетемін.